Қайырлы кеш эфирде қастарлы ақиқат журналистермен бірге мен Дина Төлепберген. Біз бағдарламада халықтың жан айқайын жеткізіп, ақиқатқа жетуге ұмтыламыз. Ой, пай, мама. Аяғын сілтіп басып, қимылдауы қиындаған Замира Дүйсенбаева бұл халіне күйеуін кінәлайды. Бастапқыда қорғаным болды деп қосылған жарым қорлық қылды деп түнеледі ол. Теуіп мені мал сақты көреді. Рамазан маған қолмен ішіп отырып істеген. Сол себепті мен жанымды қинап жіберді. Қатты жанымды қинап жіберді. Сөзін ашық, үстіренкамның қолында мен үйін паналап отырмын. Мен балама да тамақ бере алмаймын уже. Үстіренкам беріп отыр. Туалетке де әрең дегенде әрең бар. Келемін. 8 ай бір шаңырақ астында тұрған азаматтық күйеуінің азғындығынан соң Замира құрсағындағы баласынан бас тартпақ. Мен талап ететін. Мен еміме ақша тауып берсін бір. Екі, ішімде баланы алдырам. Мен тумаймын. Осыншама қорлықтары үшін маған бүткіл менің бәрін төлемақы сұраймын. Тиранның таяғынан құтқаруды талап еткен келіншек бүгінде қала сыртындағы жалдамалы пәтерде жасырынған. Төмпештегіш күйеуі торуылдап тыныштық бермейтін көрінеді. Бұдан кейін Рамазан аямаймын. Астарлы ақиқаттан сұрайтыны көмегім, көмек болсын деп. Көмек сұрап отырған себебім мен құқығымды қорғап берсінші деп. Өйткені мен жалғызбасты анамын. Мен сол балаға сеніп, мен бүткіл өмірімді тасталған шығарған қаламаймын. Ендіше Замира Дүйсебайдың жан айқайын тыңдайықшы. Студиямызға келсеңіз. Абайлаңыз. Әрең жүрсіз ғой, не болды? Не болғанды? Аяғыңызға бір нәрсе болды ма? Жоқ, аяғыма емес. Жалпы ішкі? Күйеуім ішіп алып астымнан қолыммен зорлық зомбылық көрсеткен жоқ, бірақ мен оған ескертіп айттым. Менде геморрайым шығып кетеді. Мен сенің ойындағы қыз емеспін, мен емеспін. Неге сен бүйтесің десем, январдан бері менің үстім қысып келді. Мен сонда оның қойнында жатқан қатын ба? Замира, сабырлықтан сұраймын. Әрине, өте қиын. Ең басы қазір енді дәрігерлерге қаралуға міндеттісіз. Не? Егер сіз ақиқатты айтсаңыз, біз сізге әрине барынша көмек беруге ұмтыламыз. Бірақ басын ашып алайық, иә? Астарлы ақиқат бұл сот емес. Бұл прокуратура емес. Бұл мемлекеттік қызмет емес. Біз бақ, яғни бұқаралық ақпарат құралдарымыз. Біз сізге ақпараттық қолдау көрсете аламыз. Біздің құзырымыздан келетіні шамамыз осыған ғана жетеді. Әрине. Десек те, сіз өз ақиқатыңызды айтуға, бөлісуге дайынсыз ба? Дайынмын. Бәріне дайынмын. Егер сіз өте қиналып отырсаңыз, жатам десеңіз, былай жатып та сөйлеуіңізге рұқсат. Ең басы өзіңізге... Көп жүре алмаймын, көп отыра алмаймын, шыны керек. Мен түсініп тұрмын. Дәрігерлерге барып жүрсіз бе? Дәрігерге барғанда мен 29-шы поликлиникаға стерилингке алып барды. Ішімдегі баламның мәселесі бойынша. Біздің бағдарламаға қандай үмітпен келіп отырсыз? Аналық құқығымды қорғағым келеді, балдарымды қорғағым келеді. Сіздің аналық құқығыңызға сондай қауіп төніп отыр ма? Кімнен қалай? Өткені кешегісінде, кешеміз алдың күні жаңағы Рамазан. Рамазан дегеніңіз ол кім? Менің күйеуім, яғни. Сіздің күйеуіңіз? Иә, сол... Заңды некедесіздер ме? Жоқ, заң некеде жоқ. Мен қанша тырысым, жүр мешітке барып өтейік. Бәрі жаңағы... Сіздің сүйіктіңіз былайша айтқанда, бірақ ресми статусы айқындалмаған. Иә. Ішіп алып, өз кайфы өзінде жүреді. Яғни оның басты мақсаты құмарын қандыру болды дейсіз. Иә, дәл өзі. Ал сіз сендіңіз. Мен оған барымша сендім, үміттен бардым. Сонда Замира, сізде енді ойыншы қылып ойнап, соны түбінде тастап кетіп отыр ма қазір? Түбінде тастап кетіп отыр, үйші мен мынандай жағдаймен тастап кетіп отыр. Қандай жағдаймен? Екі қабат күйді. Сіз қазір жүктісіз? Мен аяғым ауыр. Бұл әрине ерекше қалып, неше апта, ай білесіз? 12-ші аптаға болып жатыр ғой менде. Осыдан бір 4-5 күн алдым. Рамазан әрине ол туралы білмейді.
Біледі. Әлде білгеннен кейін қашып кетті. Біліп отырып, мен тастап кетіп отырып. Ішінде балам мен кемес деп мойындамай отыр еще. Енді сіздің талабыңыз Рамазан қайтып келсін? Жоқ, келмесін. Маған тек қана мен туа алмаймын, мен эпилепсиям бар. Мен денсаулығым көтермейді. Сол себепті. Замираның құрсағындағы баланың әкесін іздеп Алматыны біраз шарладық. Құқығын қорғауды талап еткен Замира азаматтық некедегі жарының жалдамалы пәтерде болу мүмкіндігін айтты. Алайда мұндағылар оны соңғы рет 2 ай бұрын көрген. 5 тинға керек жоқ байған. Мен жерге квартираға көшіп келді. 28 март, 28-29. Дета бір күн күйеу соғына келді де, соғыны тастап кетті. Келгенде бір ақ пакетпен келді. Бір пакет баланың документтері. Не саяқ жоқ, не ештеңесі жоқ. Сол көмек ретінде төр көрпі, продукты бәрін жұрттар көмек берді. Қай осы жерде? Осы жерде кісілер, иә. Каспидан да салды, мен жерде продукты да мен де берді. Сол күні 28-ді көрдім, одан кейін мен оны көрген жоқпын. Күйеуі келген жоқ, көмек түскен жоқ, одан кейін көрген де жоқ. Енді сізден қарызға алатын? Е, маған қарыз, магазинге 55 мыңдай қарызы бар Замираның. Рамазан Жанабергенұлын іздеуді түсірілім тобы ары қарай жалғастырады. Сонымен бұрынғы, соңғы қазіргі таңда тіркеудегі мекенжай бойынша ол кісі жоқ болып шықты. Суреттегі сол жігіт қой. Иә, осы жігіт. Енді талабыңызға қайтадан оралайықшы. Сонымен менің түсінгенім бойынша сізді жүкті қылды, сізбен ойнады, одан кейін тастап кетті. Иә, бір ай бойына. Қазір сіз жүктісіз. Иә, қазір жүктімін. Енді сол бала күтіміне маған ақша берсін дейсіз бе? Не талап? Не талап болғанда менің еміме ақша тауып берсін. Мен балдарыма араласпасын. Кеше мен салдың мені қорқытып отыр. Сен балдарыңды дедімге бергенің үшін мен сені жауапкершілікке тартқызамын, білесің ба деді. Мен сол бойынша қалаға келдім деп отыр. Яғни сіздің айтуыңыз бойынша еміме маған ақша берсін дейсіз. Ішінде балаға алдырамын. Яғни менің осы тағдырымды, денсаулығымды құртқан ол дейсіз. Иә. Біз заңгерден бірден сұрайықшы. Осындай талап жалпы өтелуі мүмкін бе? Әрине мүмкін. Енді бұл жерде мен әкімшілік қана емес, қылмыстықты әрекет байқап отырмын. Сіздің жаңаға мен сөзіңізде қарап отырсам, арты жағымнан дейсіз. Яғни сексуалдық сипаттағы әрекеттер болып қатарады. Бірақ сіз ол еркіңізден тыс болды ма, еркіне болды ма? Осы мәселе қалай? Мен ол кезде оған айттым, істеме дедім. Еркіңізден тыс болды? Иә, еркімнен тыс болды. Енді ол бір құралдар пайдаланды ма? Әлде құралдар пайдаланды ма? Ол мен ұят болса да айтайын. Бұл бойынша бұл қылмыстық жауапкершілік. Егер де өз еркінен тыс болған кезде, яғни ол әйелі болсын, әйелі болмасын, оған қарамайды. Бізде қылмыстық кодекстің 121-ші бабында көрсетілген. Оның жазасы ауыр. 10 жылға дейін жауапкершілік көзделген. Яғни түрмеде отыруы мүмкін. Мүмкін. Ол бір дәлелдеу керек. Иә, бірақ оны дәлелдеу керек. Сіз енді сол кезде құқық қорғау орындарына арызданған жоқсыз ба? Жоқ, барған жоқпын. Арада неше уақыт өтті? Бір аптадан асып кетті ғой. Бірақ десек те қазіргі таңда қалпының қандай күйде екенін біз көріп жатырмыз. Енді ол үшін медициналық неден өту керек. Заключение керек қой бәрібір де дәрігерлердің. Медициналық қорытынды керек ол жерге. Ол бір. Екінші мәселе, егерде біз әкімшілік жауапкершілікке болсын, жаңағы егерде ұрған соққан, егерде біз оны сот, әкімшілік сотпен дәлелдейтін болсақ, материалдық, моральдық тұрғыда ақша өндіруге болады. Қылмыстық іс барысында да, әкімшілік іс барысында да біз сотқа арыздан аламыз. Яғни қазіргі таңда, Замира, сіздің осы қалпыңызды алдымен біз тіркеуіміз керек, одан кейін емдом шараларын бастауымыз керек. Менің түсінгенім бойынша сіз әлі дәрігерлерге бармағансыз ғой, қазір әбден қиналып отырсыз. Мен қиналып отырмын, ешқайда шыға алмай отырмын. Қазір де кеш емес, Дина ханым, қазір де кеш емес. Бұл кісі өзінің ең алғашқы сөзінде зорлаған жоқ деп айтты. Зорлаған жоқ, өйткені бұл зорламаған да бар. Егер зорламады десе қылмыс алып тасталмайды. Жоқ, енді ол еркінен тыс болса, мен просто сіздің сөзіңізді жатқан кезде ше, аға, мен тыңдаңызшы, бір минут өтініш. Жаттық, не дейді, табиғаттың заңдылығы, бұл жерде ұят жер жоқ ешқандай. Мен жаттым, артыма келді де, мен сенің артыңмен январдан бастап мен мазамды алып бастадым. Мен саған дедім. Үстіме жатып алады, екі қолымды қысып ұстады. Еркінен тыс болып тұр. Еркінен тыс. Артынан екі не саусақ. Енді зорлаған ғой, сіз неге зорламады деп тұр сонда? Енді бұл өйткені мен болған барымша сендім ғой, мен үміттендім ғой, оған мен сыймал болып кетемін. Зорлаған. Қылмыстық іс қозғалатын кезде екі нәрсе. Мен өтірік сөйлеген деп дұрыс, сіз дұрыс, сіз мына нәрсені түсініңіз. Қылмыстық іс жүргізілген кезде сіздің сөзіңіз бойынша барады. Зорлады,
Zorlamadı. Yeah. Siz basında sözünüzde zorlamadı dediniz. Yani siz özünüz zorlagan nerseni zorladı diye baysanız aşığın. Odan keyin jaŋa siz aytıp jatsız goy. Bu balalarımdı da kol көтөрүүнө көз жумдум. Бәрине көз жумдум. Не үчүн сиз энди осы нерсенин баарлыгына өзүңүз уруксат берип келесиз да, бүгүн келип жок, ол киши кинали деп кинали кылып чыгарып жатсыз да. Басынан баштап сиз өзүңүз талап коюуңуз керек эт. Бул сиздин биринчи никеңиз эмес сыякты, э? Буган дейин никеде де болгон сыяктыңыз сиз. Мен басында ойнадым, күлдүм, жүрдүм, қателік жибердім. Балдарын туудум, бирок мен иш бири үчүн туган жоктум, өзүм үчүн туудум. Жакшы көрөсүз бе? Үлкен балам шыны керек алданып калдым үлкен баламда. Мен аны мойындайм. Бирок үйдөгүлөрүм мени терс батасын берип ишким араласпай кетти. Аякка жыккан тиран кийеу кайда жүр? Рамазандын өзү жарнамадан соң жооп бермеди. Рамазан бизге керек эмес. Аке болмайды ол бизге. Үлкен бала боюнча кунун айрылуу мүмкүн, өткөнү ал әле мектепке баруу керек ол. Яғни Замира ханым кунунан айрылуу мүмкүн. Тамалга тийиш адам негиз. Айкалайык, 5 бала 5 пайда. Сонда 5 пайда 5-өүдү жиндим, а? Сонда бирөө дурус болу керек кой, хотя бир эркек дурус болу керек кой. Ол кисиге сендим, үмүттөндүм, симал бу көтөм, жаңсы бу көтөмүн деп. Мен сизге көмөктөсө алам, бирок сиз эң алдымен бизге убада бериңиз. Осыдан кийин эч кандай жаңагы күйөөгө тийбеймин, жигит менен жүрмөймүн, бай менен кошулмайм деген убада бериңиз. Эфирде астарлы акыйкат, байымның құны 5 тиын, осылай деп алматылық Замира студиямызға келіп отыр. Айтуынша күйеуі қорлық көрсетіп, иттікке барған. Соның салдарынан құрсақтағы баласынан бас тартуға бекініп отыр. Бұдан бөлек келіншектің 3 баласының бары анықталды. Көлеңкесінен қорқып қалған Замира күйеуінен мықтап тығылғандай, тіпті тілшілеріміз таппай қалды. Құқтай ғана бөлмеде ол 8 жастағы ұлымен, сіңілісі және күйеу баласымен күн кешуде. Талма ауруына шалдыққан келіншектің тұңғышына да тура осындай диагноз қойылған. Екінші сынып оқу тиіс баласы анасының жағдайын түсінсе де тілдесе алмайды. Бұл 3 жасында ма, 4 жасында ма, нормально жақсы оқып отқан кезде шешем қолын тысып кеткен. Сөйтіп жүріп шешем, короче, білмеймін, не істегендерін білмеймін, жұмыстан келсем болды. Әр кеңгізде көзімен мөлдіреп қарайтын, жылап, жылайтын. Мама майқалайтын. Неме, шешеңді көріп, неме жылай бересің деп майқалайтын. Кейіннен барып уже бір нәрсе жайлап-жайлап шыға бастады. Көршілерім айтып бастады. Мен Шымкентте әпке деп сөйлейді ғой. Әпке деді, ренжімеңіз деді, сіздің мамаңызды сізге шақыстырғандай емес деді. Бірақ деді, кішкентай ол кезде ол 3-ші класс па 4-ші класс оқитын ол қыз. Қыз бала болатын. Балаңызды жаман ноқып ұратын деді. Басынан кәдімгі дейді. Тексерткенде тексерттін бала қорқып қалған деді. Бірдеңеден қатты шошынып қалған дейді. Жоқ, оған дейін бұл былдырлап келе жатқан. Аяқ астынан өзімен сөйлеме қойды ғой. Бәрі жақсы болады. Әмін деп жүріп бізде үйімізде болады. Бәрі болып кетеді. Нұрали де Гүлнар да келеді бізде. Рамазан бізге керек емес. Әке болмайды ол бізге. Мүлдем сонда сөйлемейсің бе? Иә, естиді, бұл естиді. Маман айтады, анда-санда бір тұрып қалады, кейде бір сөз кеп қалады өзінің тіліне. А бұла бүйтіп, оңашпен бүйтіп, сөзінің басын құрап бүйтіп сөйлемейді. Бұрын сөйлеген бе? Негізі бұрын балдырлап сөйлеп келе жатқан. Үш жасында мамасы өзіңіздің анаңызға апардыңыз? Мен өзім мамама алып бардым. Қанша жасында алып кеттіңіз? Бір жыл, үш айдан кейін маманың өзі мені тастап, көшеге тастап, ақшаның бәрін алып алып қалды. Мен 2 ай іздедім артынан, нағашы әжеме де бардым. Нағашы әжем айтты, сен шешеңді, сен бесеуіңді, кішкене кезіңді тастап кеткеннен бастап, мен ондай қызым жоқ деді. Өйткенде 5 баланы шырылдап тастап кетіп отырған екен деді. Мен ондай қыздым. Туғаннан гөрі тумай қойған жақсы деді нағашы әжем. Жарайды, ол сіздің анаңыздың тағдыры, ол шын айтқан кезде міндет емес қой сіздің балаңызды қарауға? Міндет емес, әрине, бірақ енді баланың да бір ғой, жарайды, мен аямас аямық қойсын, бірақ кішкене баланың періштен, 3 жастағы баланың періштен қинаудың қажеті жоқ қой. Қазір бала 8-де, мектепке бармай ма сонда? Жоқ, мектеп қабылдамайды. Бұл кісінің осы жағдайын байқай отырып, аборт жасағаны дұрыс деп ойлаймын. Сіз негізінде осындай қадамға бармақшысыз? Иә.
Осындай қадамға барам. Сол талаппен келіп отырсыз ғой, поддержка сұрап. Мен заңмен сөйлейтін болсақ, бұл кісінің өзінің құқы бар ғой. 12 аптаға дейін біздің Қазақстан Республикасы заңына сәйкес қылмыс болып саналмайды ғой. 12-ден кейінші. Қазір 12-ден асты ғой, Дина ханым. Басты мәселе осында болып тұр. 12-ден кейін ол сіздің қылмыс болып есептелінеді. Денсаулығыңызға қылмыс болып есептелінеді. Дәрігерлер бұның босануына қауіпті деп тапса, онда оғанда қылмыстық жауап көзделмеген. Оның өміріне қауіпті болса, бірінші кезекте бұл ананың өмірі ғой. Ананың өмірі. Иә. Сол себептен ол кезде қылмыстық жауапкершілікті босатылады ондай жағдайда. Эпилепсия қай кезде қойылған диагноз? Менде 2014 жылдан бастап 12 сентябрь. Екі босану, балаларыңыздың жылын айтып бересіз бе босанған соң? Үлкен балам 2015, екіншім 2019, үшіншім 2020. Сізге диагноз қойылғаннан кейін де рұқсат берілді де берді ме сонда босану? Мен өзім туған. Бірақ рұқсат болмады негізі, иә? Негізі маған туға болмайды деген маған екіншімде де үшіншімде де. Потому что эпилепсия кезінде даже ол туу барысында емес, преэклапсия, эклапсия деген этаптар бар. Беременность кезінде басталады ол. Ондай адамдарда, яғни анамнезінде эпилепсиясы бар адамдар өте қауіпті. Ол өзінеден бөлек баланың плотқа да зиян, өйткені судороги кезінде балада да гипоксия болады да, ертең мейлі аман қалып туылған кезде де есі дұрыс бала туылмауы мүмкін. Аборт жасағыңыз келеді екен. Сізге сонда не кедергі болып жатыр? Мен өзім тұрақты жерім жоқ, стрёмка мені паналап отыр. Яғни оның ақшасын әкесі өтесін дейсіз ғой, иә? Иә. Негізі біздің заңымыз бойынша ол тегін жасалатын процедура. Жалпы иә, заң бойынша бұл кісіде біріншіден күйеу жоқ, екіншіден абсолютный противопоказание бар, эпилепсия. Жүктілікті жүргізу барысында екіге бөлінеді ғой. Экстрагенитальный заболеваниесі барлар, мысалы эпилепсия ретінде ол абсолютное противопоказанияға жатады. Сол себепті осы екі показаниямен прерывание по соцпоказаниям деген бар. Ол үшін сіз емханаға бару керексіз. Емханаға бару керек, ол категорияға бұл кісі кіріп тұр. Сіз барған жоқсыз ба емхан? Сіз тіркелдіңіз бе? Мен учетқа тұрдым, иә. Мен де қазір жүкті деп жазылған. Иә, жүкті деп жазылған. Енді сіздің гинекологыңыз сізге не деп жатыр? Енді маған айтты, айттыңыз ба осындай талабым бар деп? Ол сізге направление. Әлі ол ондай жағдайды әлі естіген жоқ, айтқан жоқпын. Өйткені менде қазір уақытта мен эпилепсиям ішетін таблеткам азайып бара жатыр. Маған невропатологқа учетқа тұрыңыз, эпилептологқа записка жазылып қойыңыз. Нақты сомаңыз бар ма талап етіп жатқан? Мен бүткіл қаражатым бәрін көтерсін. Бүкіл дегеніміз ол қанша? Еміме, геморройыма қанша кетеді, соны талап етемін. Енді ішіндегі баламның есептеп шықтыңыз ба? Енді қазір уақытта барлық нәрсе қымбаттап көтеріліп кеткен. Мен оны түсініп тұрмын. Сонда нақты сома бар ма? Талап қою үшін? Баланың өзі кішкенде сұрақтың өзі алдырудың өзі мен естуімше 80 мыңнан басталады екен. Жоқ, егер сіз учетқа алсаңыз, учетқа алынса портал бар ғой. Бір нақтылайықшы. Ол жерде мысалы сізге бірінші жаңа экстрагенитальды деген сөз жыныстық органға қатыссыз аурулар деген эпилепсия. Ол диагноз сізде болатын болса историяңызда. Менде бар. Поликлиниканың направлениесі бойынша тегін жасалынады ғой. Гинекологияға қатысты дүние ол бесплатно шешіледі, но после этого надо все равно витаминотерапия, тағы басқа дәрілер керек болады бұған. Өйткені аборттан кейін ясно дело ол жерде қан кетеді, қан кеткеннен кейін әлсірейді, әлсірегеннен кейін бізге поддерживающий, яғни қолдайтын иммунитетті көтеретін дәрі-дәрмектер керек. Сондықтан бұл жерде бұл кісі тұста ақшаны күйеуінен, күйеу болмаған кісіден өндіре аламыз ба? Енді егерде күйеуінен әкімшілік болса, әкімшілік сұрақтың кейін ғана өндіреді. Ол тіпті мойындамауы да мүмкін ғой менің балам емес деп. Мойындамай отыр ғой қазіргі уақытта. Енді ол мойындамауы мүмкін, бірақ бұл жердегі мәселе оның жаңағы әрекеттеріне қатысты. Әрекеттеріне қатысты, егерде біз жаңа қосымша медициналық көмекке жүгінетін болсақ, қылмыстық істе сізді жәбірленушіні тапса, онда біз қылмыстық сот барысында сізде азаматтық тәртіппен моральдық және материалдық шығынды өндіруге құқымыз бар. Бірақ оның бәрі кейін. Кейін болады, иә. Тап қазір сізге ем-дом қажет шығу. Қазіргі уақытта ем-дом керек және медициналық қорытынды керек. Қандай да бір шығын жасалатын болсаңыз, оны тек қана тіркеп квитанцияларын сақтау керексіз. Кейін ғана оны сотқа бермесеңіз. Иә, ол квитанцияларды сақтау. Сонымен қатар енді моральдық тұрғыда бізде нақты белгіленбеген моральдық тұрғыда адам кез келген өзінің суммасын айта алады сотта. Маған кешіміз алдың күні урожать етіп жазып отыр. Угрожать етіп отыр. Иә, мен не деп сонда? Өлтіремін. Сен мен сені ұстасам пышақтап өлтіремін дейді. Балдарын детдомға жіберген үшін сен жауапкершілікке тартыласың. Мен соның сенің ісіңді мен бастап келе жатырмын. Аудиозапис бар. Бастысы сондай айт. Бәрі бар менде. Яғни былайша айтқанда назойливое приставание дейміз, иә? Өлтірем деу ол қылмыстық жауапкершілік. Ол адамға угроза көрсету. Ол бар менде. Ондай өлтірем деу қылмыстық жауапкершілік бізде көзделген. Сотқа частное обвинение дейді, жаңағы жеке шағыммен соткадағы да қазіргі кезде нотариустер оны соткадағы жазуды
дәлелдейді қазір нотариуспенде. Өткені соған протокол жазып, соның өзін нотариус растап, бізде тәжірибеде бар. Мында менің түсінгенім Замираның қорқып отырғаны, мені аналық құқықтан шектеп тастайма, жалпы мені аналық құқықтан айырып тастайма деп содан қорқып отыр. Содан да қорқып. Одан, Дина ханым, бізде сізге ол кім еді? Сізді сүйіп қорқатын. Еш сізге қатысы жоқ. Және сіздің айыруға оның хақысы да жоқ. Өте дұрыс айтасыз. Сіздің тарихыңызды білу арқылы біз сізді енді дұрыс жолға түсіреміз, анау-мынау деп айтпаймыз. Бірақ біз бағдар беру ол біздің міндетіміз. Өйткені сіз адамсыз, және сіз өзіңізді құрметтеуіңіз керек. Егер сіз өзіңізді сыйласаңыз, онда сізді қоғам сыйлайтын болады. Ол үшін сіз өзіңіздің құқықтарыңызды білуіңіз керек, және міндеттеріңізді де орындауыңыз керек. Мен қазір балаларға қатысты жауапкершілік мәселесін қозғағым келіп отыр. Сіз өз сөзіңізде айттыңыз, менің екі балам Амина апаның қолында деп. Және де менің қатты қорқатыным әлгі күйеу емес, туыс емес, белгілі түсініксіз бір жігіт сізді аналық құқықтан бір айырамын деп сізді қорқытып жатыр екен. Әгәр әке осындай шу шығарсаң деп. Енді менің ойымша оның бәрі манипуляция. Сіздің жанайқайыңыз осындай қоғамда айтылмас үшін, оның түрі көрсетілмес үшін. Бірақ десек те сіздің қандай ана екендігіңіз туралы білу үшін мен Амина апамызды бүгін біздің студиямызға шақырдым, және ол кісі біздің шақыруымызды қабыл алды. Ендеше Амина қажы апамызды студиямызға зор құрметпен шақырсақ, талай мыңдаған балаларды бауырына басып ана болып отырған жан. Assalamu alaikum. Yeni görmezsek de travmatik bunlar ya. Amin apa. Assalamu alaikum ben derim. Hoş geldiniz. Соңғы кезде сізді жиі мазалай беретін болдық, өкінішке қарай. Өкінішке қарай біздің кейіпкерлеріміздің редакциямызға шағымдан жатқан тағдыры тікелей сізбен байланысты болып жатыр. Тағы да бүгін сол бір балалар мәселесі. Мынау студиямызға келіп отырған адамды, әйелді танисыз ба? Танимын ғой, неге танымаймын? Көп болды ма танығаныңызға, білгеніңізге? Бұл қыз былтыр үш баласы да келдік, иә? Шөуін. Ана үлкен ауру баламен келді. Сон ауру бала тала берді, тала берді. Сон мен айтып, сен ана болғанда кез сен өзің емдеуің керек ол баланы. Мен жетектеп 40 баланы бағам ба, сенің балаңды бағам ба, мен бағып беремін, емдеп беремін. Бірақ енді онда емге мен бара алмаймын деп, сон мен өзіне беріп тастағам. Ол бала енді жауапкершілігі. Иә. Мен бұған байға тий деп айтқам жоқ болған. Не көрді сонша, тебіресіңдер ме? Бір бала бір байдан, бір бала бір байдан, бір бала. Сен соның бәрін басын бір жерге жиып көрші, мен көрейін сені. Сүйтте тиеме екен, айтып ой саған тиме дедім ғой мен. Тиме байға, жағдайың жөнінде припадочный екенсің, талып қалады екенсің, емдел дедім. Байға тиім деп мәз боп отырсың. Дедіңе байға сенде дала бересің. Сол байдан опық жеп отырмын дейді ғой, көрдіңіз. Төрт бай, ұзы төртінші бай. Амина апа, мынау екі баланың жағдайы қалай, айтыңызшы, сіздің қолыңызға қашан келді? Екі баланың жағдайлары айбат. Екеуі де ұл ғой. Біреу қыз, біреу ұл, иә? Иә. Кішкентай. Қаншада? Е, қаншада балалар? Біреу 4 жаста, біреу 3 жаста. Ең кішкентай қыз 3 жастан асты. Менде ұсақтар көп, қайсысы қайсы екенін ұқпаймын. Мен әрине түсінемін. Ең бастысы, Замира ханым, ана ретінде жалпы қандай баға бересіз? Келіп тұра ма, жиі сұрап тұра ма, көмектесіп тұра ма енді? Құшқалар ғой бұлар, бұл келіп не істейді маған кеп. Мен жаман сөзімді естуге келе ме? Бір-біріне күйеу жаққан күйеу мен әйелдің көксегені не? Бұл туралы оның сіңлісі не айтпақ? Жарнамадан соң жалғастырамыз. Екі баласын сатып жіберген. Біреуін Қызылордаға сатты 200 мың теңге. Бұл мәселе туралы қозғалудың қажеті жоқ бұл жерде. Сіз не жауап қалап отырсыз, айтыңызшы. Жоқ, хорошо, бала менікі десін, бірақ біз сіз өзіңіз оны тумайын деп отырсаңыз. Ал жасамай, ал туды. Бағалама мынау, өзім айтып отырмайды. 70 жастағы кемпір менен өтіп кеткен. Бала менен емес, бұл жарының сөзін жоққа шығарған Рамазанның күдігі. Студиямызға көмек сұрап келген келіншектің күйеуінен көрген қорлығын естідік. Замира Дүйсебайдың үш күйеуден тапқан үш баласы бар екенін айтты. Оның екеуі Амина қажы апаның қарамағында. Ендігі төртінші баласынан бас тартуға бекінген Замираның әрекеті қандай болмақ? Дәл қазір бірге анықтаймыз. Амина апай, жалпы Замираның айтуы бойынша мен негізі 2 жылға ғана балаларымды қалдырып отырмын, жағдайым түзелгенше деп айтып жатыр. 2 жылдық квартирасын алып керемет болса береміз, болмаса бермейді ол бала. Балалар... Қай жерге апарады сонда? Алып кетті ғой, алып кетті, қайтарып келді ғой. А, болған ба бір? Алып кетті ғой, үш бала болды ғой менде. Үлкен аға ауыратын бала да менің қолымда болды ғой.
Сиздин оюңузча азыркы энди так да жүктү болуп жатыр. Аборт жасаганым дурус. Энди кара, ислам дининде мен аборт жаса десем кыздар ай, мен күнөкөр болом. Рас па, өтүрүк пе? Жаса, ал жасабай, ал тууду. Багалама мынау. Өзүм айтып отурбайт. 70 жаштагы кемпир менен өтүп кеткен. Ар кайсыларыңыз тек Амин ападай үйлөргө бала туу эмес, салыйкалы урпак тарбиялаймын. Бирөө болсо да соган кунду билим, кунду нерсени куя билем деп алып келиңиздер. Топурлатып өмүргө алып келе бериңиз кажет. Сонун катар. Тама шаркыларыңызга караңыздар. Я, сонун катар. Баз бала 4-5 бала 5 пайдан. Ай калайык, 5 бала 5 пайдан. Сонда 5 пай 5 үйдү жинди ба? Бирөө дурус болу керек кой, кача бир эркек дурус болу керек кой. Ал кисиге сендим, үмүттөндүм, семьям бу көтөм, жаңсы бу көтөмүн деп. Айтып калсам барынча отурдук ба? Семьям мына деп баалап көрсөткүм. Барлык адам, барлык айыл кастарында ал катерлик жакшы. Ары карай нескенеде, ары карай сиз жалгызсаңыз ана ретинде мамлекеттен үй алууга тырышуңуз керек. 2 жылга Акиматка да бардым мен. Акиматка талырып жалып бардым, Нур Отанга да жалып бардым. Көмөктөсүңүздөр. Экинчи бала жана сүйлөмөйтүн бала айланды. Көчөдө калдым, автовокзалда, автомобилдин баарында конгон күнүмдө болду мен. Токтосай чыкылдамай. Былтыр берген кезде мен айттым, мына бала ауру экен. Мен меш салып атырып, кызым мен үлгүрө алмай жатырмын. Келечекте баладарга квартира салуум керек. Менин тиршилигим көп, жасым болсо 70ге кеп калды. Айналайын мына ауру балаңды жөндө. Экеу калтыр мага деген ушунда алып кетти. Быйыл тыртындап экеуүн алып саткан экеу менин колумда. Ишөндө өзүңүз алып кетиңиздер дедиңиз го. Айтып коёюн кайтып. Эткен балаң ауру деген экеси ишөндө кайтып. Мен бир түшүнбөй жатам. Экеуүн да кайтып энди анан жетиштетпей. Экен балам ишер алмайды, иш кандай инверский иштеге степ бермей отурмаш. Көмөктөшпөйдү апа. Мемлекеттик бизде сөзүңүздү бөлөм. Мемлекеттик бизде түшүнүү керек. Мемлекеттик бизде орган бар. Сүйлөй алмайтын, кулак эстимейтин арнайы ал жер мен талар эт бардым. Инвалидсиз барма? Инвалидсиз барма? Бардым, баланы катып айкайламай. Инвалидсиз барма? Инвалидсиз эшким иштеген деп берип отурмай. Жат жок. Жасату керек кой инвалид. Европатолукка талап бардым, соңунда акча сурады кой менен, эстим менен. Дина ханым мен сүйлөйм. Удай-удай дарын берин ишип отурган азыр энди. Зарина ханым, сиз бул кисиден башка жигитиңиз жок па? Жок. А, бул кисинин күмәндәнүенә карап ойлап жатырмын да, егер дә саусақтан. Мен калай басқа бер мен жатам. Болса шында да күмәндәну орынды шығар. 28-ші март күні. Камера хан, былай сейік, сіздің мынау 8 жастағы балаңыздың мәселесіне мен жеке өзім арыша түсем. Өйткені баланың денсаулығы өте маңызды. Ол бейкүнә, ол сіздің мынау жасап жатқан іс-әрекеттеріңізге вообще еш қатысы жоқ деп ойлаймын. Ол мектепке бару керек, ол білім алу керек. Агар аки дүниеге келген кезінде егер сөйлеген болатын болса, онда бәлкім оның қалыпты адамдар санатына жатып жүрген болатын шығар. Дәрігерге апаруымыз керек. Кай саладағы маманға апаруымыз керек. Невропатолог талайын жалынып бар. Зламаңыз мәселені шешіп тұрсай. Қазір мәселені шешіп. Пропискаңыз бар ма? Талпынайықшы. Пропискаңыз шығарып жүрген. Пропискаңыз шығарып жүрген. Вообще пропискаңыз болмады ма? Болды менің. Давайте. Енді прописка жағына мен сізге тұрыңызшы. Мәселені шешуге тырысайық, я. Енді қараңыз, прописка жағынан жарайды, мен сізге көмектесе аламын. 3 жыл пропискеге тұрыңыз, үй кезегіне тұрыңыз. Бірақ сіз ең алдымен бізге уәде беріңіз. Осыдан кейін ешқандай жаңағы күйеуге тимеймін, жігітпен жүрмеймін, баймен қосылмаймын деген уәде беріңіз. Сондай уәделеріңізді беру арқылы және психологқа көріну арқылы ғана мен сізді әрі қарай қолдап көмектесе аламыз. Я, мысалы, қанша психологтар бар? Сіздің құқығын қазір біз шектеп тастап отырмыз. Олай жасауға болмайды. Қай поликлиникада тұрасыз? Мен қара шектемегеннің өзінде енді ал ол шектемесек тағы да осындай қылып жасаса біз табат. Жоқ. Амина мен Амина папаға ма тағы да баласын? Жоқ, мынандай нәрсе ғой. Адам баласын ешқашан біз мәжбүрлеуге хақымыз жоқ. Жоқ, хақымыз болмаса да енді азаматтық тұрғыда талап етіп отыр ғой. Енді былай сабырлықтан тайық. Бала сөйлемейді, жасы 8-де. Біз қайда апарамыз? Қай поликлиникада тұрасыз? Ладно, учетте тұрмайтын шығарсыз, бірақ мен қазір учетте тұрамын. Балалар жылына 2 рет үш рет қайда қарап отыр? 8 жастағы бала мектеп табалдырған баспаған, ол білмейді. Қазір енді Білім Қазақстан Республикасының заңына сәйкес қорғаныс және қамқоршы органы үлкен баланы үлкен бала бойынша құқын айыру мүмкін, өйткені ол әлі мектепке бару керек, ол ана арнайы орналықта орналастыру керек оны. Яғни Замира ханым құқынан айырылуы мүмкін. Келешекте егер де ол әрмен қарай мектепке бармаса, осыны
жаңа жолдарын жасамайтын болса, олар талап арыз бере алады, құқын уақытша шектеу. Анандай мектеп қорынан айыру керек еді. Екінші мәселеңізге өтейікші, біз бұл мәселенің шешімін табуға тырысамыз. Ол балаға диагноз қойылады, сосын егер инвалидіңіз болатын болса, мемлекеттен алуға болады. Ол бір. Екіншіден, сіз өзіңіздің диагнозға байланысты дәрілерді тегін алып жатсыз ба? Жоқ. Мен енді отқа тұрып отырмын. Жоқ, эпилепсия деген бүгін пайда болған жоқ. Мен сізге жүктілік бойынша сұрақ қойдым. Мен алдан тұрып жүрдім, алдын отқа тұрдым, одан кейін шығарып жүрді. Қазір енді 29. Учеттан шығаруға ешкімнің хақы жоқ, егер сізде клиникалық жүрген. Қазір екі баламды да шығарып жүреміз деді. Біз үлкен балаңды да қосып шығарам, өзің де қосып, сені қабылдамаймыз деді. Неге? Болмайды деп. Өйткені жаңағы екі баламды Амин апаға берген екен, оны есіткен, ол жақта жыр көтерілген, мен өзім негізі Райымбекте отчетта тұрғанмын. Оны кім естиді екен, екі бала менде екен? Білмеймін онысын. Басты мәселеге ойсайық, сонымен қараңыз. Амин апа, айтыңызшы, енді қазір мынау күйеуі деген бір кісі бұны бұл қорқытып жатыр екен. Әгер ке полицияға жүгінетін болсаң, мені зорлады деп, мен сені тіпті аналық құқықтан айырып тастаймын, мынау екі балаңды ешқашан көрмей қаласың деп қорқытып жатыр екен сіздің қолыңыздағы. Мұндай қауіп бар ма? Жоқ. Бұл манипуляция. Екі мұрны бар ма? Кіретін дейді дұңға. Түсіндіңіз ғой, Замира ханым. Бұл мәселе сонымен бос қана сөз, тағы қайталайым, бұл манипуляция. Әлгі сіз іздеп жүрген, жоғалып кеткен қашқын еркек. Біздің редакциямыз ол кісіні іздеп тауыпты. Және ол сұхбат берген екен. Мынандай тірлік деңгейімен оны қалай аламын? Қалай қосыламын, мынандай иттік тірлік жасап отыр. Қазір аяғым ауыр дейді, бірақ енді нақты нем жоқ, білмеймін. Бірақ енді ауыр деп қояды, кімнен екен, менен ба ол мұсы. Маған менен кетеді, бір апта, екі апта жоғалып кетеді. Мен қайтан іздеп келем, ей, Замира тауып аламын, деп алдап сұлап шақырып аламын. Бұрынғы жігітім үйіне шақырып апты, соғып апты бірақ. Мен мойкинг басына жолға әрбір ақша құртпайын деп айттым. Мен мойкинг басына жатып істейін десем, үйіне бұрынғы жүрген бір кәрис деп қояды. Сол жігітті квартира шақырып алған. Одан кейін соны естідім, өз аузыммен айтып қойдым, оны да байқаусыздан айтып қойдым. Мен өтірік алдап отырған жоқ. Ай, мен саған байға тиме дедім ғой, сен сосын ана деп айтқам жоқ. Не қыласыз сонда? Емдел дедім ғой, емдел, өзіңді емде, балаңды емде дедім ғой. Тағы да заңға салайықшы енді, иә, бұның сіздің айтып жатқаныңыз ақиқат болар бәлкім, бірақ эмоция бас тартып жатыр, менің балам емес дейді. Ол қазір уақытта яғни ол бас тарта алады. Бір ай бойында мен тастап кетіп қалды сол квартираға. Иә, ол енді бас тарта алады. Бас тарта, өйткені ол заңды некеге тіркелмегеннен кейін ол келісім бермеуі мүмкін қазір. Туылғаннан кейін ғана оны сот арқылы мәжбүрлеп әкелікті анықтауымызға болады. Мен туа алмаймын, мен эпилепсия, бірақ қазір оны біз ол екі қабат кезде анықталмаймыз. Ондай да бізде медициналық ондай тәжірибеде жоқ. Тек қана сонда бүткіл еркектің бәрі есік қыздарды пайдаланып пайдам сонда. Енді оны қазір уақытта жолдасыңызды жауапкершілікке тарту керек. Сонда еркектер айтыңызшы. Сонда әрбір үйден сөйтіп қыздарды есіп зорлап. Өзің бердің поводты. Соған сол еркекке өзің бардың. Ешкім сені байлап апарған жоқ. Жоқ, енді байлығым бар, енді құқықты қорғап бере алатын шығарсыз. Енді Замира ханым қарашы. Қорлап кетіп жатқан мынау тырнақшадағы еркектер өте көп. Енді Замира ханым шығынды өтеуге келген кезде әрине менікі емес деп алатын. Әрине ұрықтан шашыны шашып отты, сөйтіп қашады. Өйткені әйел зат бар ғой, тек құлаққа ғана алданады, жол сөз сөйлеген екен. Мен өзім әке шешесі өскенмін, ата әжем қолында өстім, бірақ әке шешем тірі, бірақ берім көрген адам емеспін мен өмір осы уақытқа дейін. Шешем тастап кетіп қалды, әкем ішіндікпен кеткен адам менің. Мен 30 жыл бала бақтым. 30 жылда орыс қыздарым болды, еврей қыздарым болды. Біреу мынандай болған жоқ. Мынандай болған жоқ. Мынау деген сұмдық, мынау сенің қызым айтып отырғаның, мынау қатты құтты бит. Это мына біздің қазақ халқына бар ғой, мынау ар намысқа. Сыймайды, мен ана жерде өліп қала жаздадым жаң артында отырып. Сенің сөзіңді естіп. Ол қыздар жаңа еврей, орыс қыздар сіздің махаббатыңызды, жылулығыңызды көрген шығар. Сондықтан да сіз бер алдыңыз мүмкіндігінше. Ал бұл кісі сізге жолықпады ғой, бұл кісіге сіздей адам жолықпады ғой, мейірім махаббатын беретін, басынан сипайтын, маңдайын иіскейтін. Қазір жасы, психологиялық жасы бұл кісі. Енді мен дәлелдеу мәселесіне өтетін болсақ, аборт жасағаннан кейін, білмеймін, эмбрионнан бір ДНК сараптамасын жасап дәлелдеуге бола ма?
Шығынды өндіру үшін енді? Генетикада метод бар, бұл кісінің қанынан анықтауға болады. Ол кісінің де қаны керек. Ол кісінің де қаны керек. Ол қашады әрине. Әлбетте. Мүмкін, иә. Өйткені бүгін студиямызға келемін деп уәде берген болатын, бірақ енді біз оны көрмей тұрмыз. Бұл кісіге аборт жасатқан қайырлы болатын шығар. Иә. Yeah. Күнақ болса да айтайық, yeah, сіз жасатқаным дұрыс, сен бағалмайсың ай. Дұрыстан бөлек yeah. керек. Өйткені yeah. денсаулығы... Соның бәрінің шығынын біз әлгі кісіден өндіре алмаймыз. Жоқ, бұл кісі абсолютка ғой. Жоқ, кісіні денсаулыққа келген зияндарды өндіре аламыз. Емделуге кеткен шығындарды біз толықтай өндіре аламыз. Ол үшін дәлел болу керек. Ол үшін әрине дәлел болу керек. Оның денсаулық жаңа қылмыстық құқық қорғау ондан арыздану керек. Онда жігіттерді біз жауапкершілікке тарту керек. Мен оны сіз жаңында сізді жек көріп отқан жоқпын, бірақ мен астарлы ақиқат болғасын ақиқатын айтып отырмын yeah. сұрақ қойғаннан кейін. А бірақ мен әрине ондай жігіттерді қолдамаймын, ондай жігіттерді түрменің ар жағына жатқызу керек. Оның орнына тек түрме. Қазіргі таңда Замираның жалғызына қорғаушысы пана беріп отырған сіздің әпкеңіз Дана ханым екен. Бүгін өз ақиқатымды айтам деп студияға келді. Енді ше қарсы алайықшы. Сіз туған әпкесіз бе негізі? Мен сестрің кісімін вообще. А, сіңлісісіз? Иә, мен сіңлісімін. Қазіргі таңда сіздің үйіңізде тұрып жатыр ғой Замира? Иә, мен тұрып жатырмын. Яғни бүкіл қаржылық шығын сіздің мойныңызда? Мен өзім күйеуім бар негізі. Замираның қойып жатқан талаптарын білетін шығарсыз? Иә. Құптайсыз ба? Қамалуға тиісті адам негізі. Әлгі еркекті көргенсіз ғой өзіңіз? Прям танимын деп айта алмаймын, бірақ бір екі рет ғана көрдім оны сыртынан. Рамазан, сол кісіден сұхбат алу барысында мынандай ақпаратты білдік, экранға шығарайықшы. Ана сіңілімен бұрын әке-шешесімен араласпай жүретін. Мына сіңілі деген пайда болды. Жаңа 99 жылғы. Ол да енді әр еркектің бір жүрген адам. Мына сіңілі бар, екі баласын сатып жіберген. Біреуін Қызылордаға сатты 200 мың теңге. Замира деп, сен араққа бераққа шашылма, ақшаңды шашпа. Мен квартира алайын, мына IT деген мына тұрған жер. Сіздің бір квартирамен де сөйлесіп болған ба? Сөйтсем, я деп жүрді. Өткенде кететін күні 10-15 мың ақша бердім. Баланы бәлсадан шығарып әкелем деп. Сонымен жібердім. Сонымен баласы, үлкен баласы ба? Иә, қазір үлкен баласы. А, екі баланы детдомға өткізіп жіберген. Бұл астарлы ақиқат. Туғым келмейді. Күйеуінің қорлығын айтып студиямызға Замира Дүйсебай келіп отыр. Сөзіне сенсек, тірек болар деп сенген еркегі арына тиісіп азғындаған. Рамазанның өзі бұл былықты теріске балап, келіншегінің кінәлі екендігін айтып ақталып отыр. Мен түсінбей тұрғаным, қандай балалар туралы әңгіме болып жатыр? Ол кім туған? Мен балдарымды айтып отыр бұл жерде. Таразға, Қызылордаға сатылып кеткен дейді. Ондай нәрсе негізі ол мәселе туралы қозғалудың қажет жоқ бұл жерде. Бұл жерде мәселе тек менің мәселем ғана жүріп жатыр. Арамызды шақыстырып жүр. Қазір де тож солай деп ойлаймын. Потому что өз қолынан келмегеннен кейін маған шешеңмен араласпайсың деді, бауырларыңмен де араласпайсың деді. Бәріне көндім, оған да көндім. Екінші баламды көк аласын ұрттастаған кезде оған да көндім бәріне. Ай, немене көне бересің? Мен негізі өзімді өлтіретін адам жоқ. Негізі былай айтқанда дұрыс айттың. Ой, молодец. Дұрыс, негізі ол нәрсе мен мойындаймын. Лучше мен барып бар ғой, ең тынышы бар, өлгенім артық, әлі болмаса үш баламды алып өлгенім артық. Ең тынышы. Олай демеңіз, олай демеңіз. Неге бар ғой? Бұндай еркектер балаңыз бар. Үш баланы аяққа тұрғызу сіз еркек сен таптың ғой, еркек сен тапқан. Олай деген апайыңыз мен барымша сендім ғой, мен ол адамға балдарымен бір рет келесіз, үш рет, төрт рет те сенесің бе, жасың неше деп. Зарина ханым, сіз өліп қалатын болсаңыз, үш балаңызбен өлтіретін болсаңыз, бұл еркектен ешқандай айырмашылығыңыз болмай тұр ғой сонда. Өйткені өмір менің қаршатқы өзі. Енді Дина хан бұл жерде бұл нәрсені қайталай бергенде ештеңе өзгерді. Yeah. Егер аборт жасататын болса, кірісейік сол нәрсеге. Көмектесіңдер, иә. Yeah. Егер аборт жасататын болса, жа, учетқа алайық, учетқа алып, папарталу жасау керек. Одан кейін сіз бірге баратын болсаңыз, мен де барайын сізбен бірге, мен дайынмын. Просто... Ана балаға көмектесіңдер, балам, ана балаға обал. Рахмет, Санжарымызға дұғыл қошеметіңіз. Сізге құқықтық көмек, сосын балаңызды орналастыру бойынша ол жерде де көмектесейін, мына бізде мемлекеттік орындары бар ғой, арнайы оқытатын орындар. Мен сол бойынша өз тарапымнан құқықтық көмек көрсетейін. Сіз не жауап қалап отырсыз, айтыңызшы.
Балам вообще өзін жауапкершілігін мойындасын барлық нәрсе. Не деп айтсын? Бұл жерде бала да жауап берсін. Бала өзінің мойнымен бұл жерде. Зарина ханым, хорошо. Бала менікі десін, бірақ біз сіз өзіңіз оны тумайым деп отсаңыз. Тумайым етті. Ну, енді не қалап отырсыз? Мен ол бала үш меден сау құртқым келмейді, алдындағы үш баламды. Оны ертелеп ойлану керек еді ол бірінші. Жарайды, маған балдар бермесе бермей қойсын, бірақ сыртынан болса да көріп қайтамын. Ой, мен де іште кеп көрсең, біреу көрме деп айтты ма, кенжей бар. Жоқ, білемін апа, просто алдын ала айтып отқан, апа, мен шыны керек көрген. Әй, ырмыңдамасай. Ана ауру бала жөнді. Ана шыңдегі жөнді. Екі балаңды мен бағып берейін. Любой уақытта кел. Көр балаларым деп алдын қапты көріп қайттым апа. Қасымнан жүгіріп шықты. Шығар. Жаман болса да шешесің. Көрдім. Мен тағаттан кешкенде лағбан манты берсем де сен шешесің. Кел көр балалар қасқа бол. Замира. Мен саған байға тиіп жібердім. Мен саған тіршілік жаса деп жібердім. Жаңы шықыр албатқа. Тағдайды ұшықтырмаңыз. Амина апа ешқашан да анасы келіп тұрса өзінің есін жаппаған. Тарих куә, біз бәрімізді куәміз. Бір ойланғаныңыз дұрыс шығар. Ол кісінің сіздің алдындағы ер азамат ретінде жауапкершілігі болмаса, сіздің үш балаңыздың алдындағы аналық жауапкершілігіңіз бар. Үш балаға өмір сыйладыңыз. Ары қарай болашақтары жарқын болсын, сіз сияқты тағдырға шалдықпасын десеңіз, қазірден бастап бір тәтті балалық шақ сыйлауға хаттап тырыссаңыз. Сол жауапкершілігіңізді ұмытпаңыз. Амин. Я бы хотела сказать, что для ребёнка мать это самое главное. Ни отец, ни никто другой. Главное – мать. Если дети растут без матери, то ребенок будет расти неполноценным, потому что очень плохо живется. Я по себе знаю. Вы хотите найти своих родителей? Да, я очень хочу. Но у меня проблема в том, что я ничего о них не знаю. Угу. Не помню. В архиве ничего не сохранилось? Нету, нету. Не знаете имен никаких? Знаю, хоть в 6 лет бросила мать, но все равно ничего не помню. Зайнагуль. Угу. Машалла. Скажите, Зайнагуль, здесь много камер. Возможно, ваша мама смотрит нашу программу. Если она жива, может быть, она потом обратится в редакцию. Что вы хотите ей сказать? Что я ее люблю, и какая бы она ни была, она моя мать. Машалла. Я очень надеюсь, что вы найдете свою маму, и ваша мечта исполнится. Балдар нарғары жетелекті өмірік. Аяққа тұруын нәрекетін істі өмірік. Өтте дұрыс айта. Сіз осы өмірде кімге керексіз? Айтыңызшы, сіз кімге керексіз? Сіз балаларыңызға керексіз, иә. Сіздің бар өміріңіздің мотивациясы, тірегі сол балалар. Балаларға қаншалықты сіз оларды бақытты ете алсаңыз, соншалық сіз өзіңіз бақытты боласыз. Әлбетте. Сондықтан да мынау көз жасыңызды сүртіп, мен адаммын, мен әйелмін, мен өмір сүремін, мен анамын деп жаңа өмір бастаңыз. Бүгінгі күннен, осы сәттен, осы секундтан баста. Ал өлемін, күйемін, сүйемін, еркексіз тұра алмаймын дегеннің бәрі, оның бәрі бос сылтау. Сізге күш қуат берген Алла Тағала. Өзіңізге сеніңіз. Болды, бітті. Балалық шақ, ойнау. Мынандай нәрсе де, тіркелмегеннен кейін ешқандай бір поликлиника қабылдамайды. Сондықтан да бірінші белгілі бір тұрақты мекен жайы болса, одан кейін барып біз кір саламыз да. Сол нәрседен бастайық. Одан кейін баласының мәселесі, өзінің мәселесі. Аборт болса, ол нәрседен қарастырайық. Одан кейін уже бәрін шешіп болғаннан кейін өмір өзіңдікі. Тіршілігін жасай бер, балалар менде тұра берсін. Любой уақытта келіп көр. Құқық қорғауында арызданамыз. Яғни полицияға арыз жазылу керек. Зорлық болғаны жөнінде, егер ол зорлық болған болса. Сосын тергеуші бірден біздің арызымызға сәйкес істі сараптамаға жібереді. Сараптамаға жібергенде сізді тексереді проктологтар, сарапшылар. Яғни ондай факт анықталса, яғни сіздің артқы жағыңыздан немесе қандай бір қолмен, яғни соның кеңейгені немесе жыртылғандығы анықталса, онда қылмыстық іс қозғауға негіз бар, не қозғауға емес, жауапкершілікке тартуға негіз бар 21-ші бап бойынша. Ол үшін сіздің арызыңыз ғана керек. Арызыңызбен алдымен проктологқа барамыз ба, әлде алдымен полицияға барамыз? Бірінші полицияға арызданамыз. Бірінші полиция. Проктолог экспертиза бойынша ғана көрсетеді. Экспертизаға бермесе көрмейді. Кез келген сондай. Бас кешірмеу керек қой ондай еркектерді әрине. Оның соңына дейін барасыз ба, барыңыз.
кез келген сондай фактор орын алды ма? Бірдеу, сіз 102 кез звандап, сізді айтпа. Бірақ басты өзіңіз құл болмаңыз. Мына сүйгеннің құлы бол дейді сіз. Сондай болып тұр ғой, просто ол нәрсе болып тұр ғой. Көз жұма бергенде бұл нәрсе егер бұлар қазір өмір сүріп жатқанда дальше қайталана беретін еді. Мен просто нәрсені айтайын. Просто екі жаққа кеткен үшін атамстит, яғни жазалау мақсатында бұл құрал болып тұр. Осы нәрсені этап бойынша аяқтаймыз, өткені атқарылатын мынау іс шаш етектен болып жатыр. Сіз дайынсыз ба? Естідіңіз, қараңызшы, қаншама жалпы әділдікке жету үшін немесе өзіңіздің алға қойған мақсат мұратыңызға жетуіңіз үшін сіз еңбектенуіңіз керек, тер төгуіңіз керек. Әрекетті берекет дейді ғой өзі. Бәрін білесің. Бұл нәрсені біледі кесі қой. Бәрін біледі. Өзі бәрін біледі екен, өзі ақылды екен. Мені кешіріңіздер, жаңа просто маған обидно болып кеткен. Бұл бала менің уже ішкін сеніме кіріп көріп мені қатты немеп кеткеннен кейін. Сенде бір ой жалу болып тұр да қазір. Ашуға беріліп кеттім. Шын айтайын, мен сіздерге айқайлаймын деген ой болғанша кешіріңіздер, өтініш. Нормально, нормально. Просто обидно болып кетті маған, ішім жан кетті, шын айтайын. Біз эмоция қабылдай аламыз. Әлемде жалғыз қалғандай сезініп жатсың ғой. Әлемде сен жалғыз емессің. Бастайық ендеше сол бір қадамдарды. Сау болыңыздар. Бағдарламадан соң Замираның мүддесін қорғауды заңгер Нұрболат Ибраев қолға алды. Келіншек азаматтық некедегі күйеуі Рамазан Жаңабергенұлының үстінен Жамбыл ауданының ішкі істер басқармасына барып арызданбақ. Ал дәрігерлер Санжар Тұрсынметов пен Айша Сералиева оған медициналық тұрғыдан жәрдемдеседі. Замираның тұңғышының денсаулығына алаңдаушылық танытқан Астарлы Ақиқат ана мен балалардың жағдайын жіті назарда ұстайды.